Араға уақыт салдық, біз сіздермен қайта жүздестік. Жай емес әрине, Жұлдызды рейтинг жобасында. Бүгін ұлыстың ұлы күні, әз Наурыз мерекесі. Бүгін Наурыз мерекесінде біздің рейтинг жобамыз қандай болмақ? Бірге анықтап көрейік, олай болса, кеттік достар. Ұлыстың ұлы күні әз Наурыз мерекесімен шын жүректен құттықтаймын. Біз де құттықтаймыз. Жалпы аспап, қазақтың аспабы, ұлттық аспабы домбыраменен енді қазір бізге орындық алып келіп жатыр арнайы жігіттер. Бізге осындай жағдайлар болып жатыр. Енді жарайды, былай айтып бере аласыз ба? Ұлттық әндер. Ұлттық әндер, иә, туған жер әні. Я, құрметті достар, мынанда мына жақта жігіттер тұр екен. Ассалаумағалейкум, жігіттер. Аты жөндеріңіз? Бақытжан, Еркебұлан. Еркебұлан, сіздерді 22 наурыз ұлыстың ұлы күнімен шын жүректен құттықтаймын. Жалпы ұлттық ән тыңдайсыздар ма? Ұлттық ән тыңдаймыз ғой, бар есімізге. Қандай ән тыңдайсыздар? Қандай ән бар еді? Ұлттық. Ұлттық ән. Бірден сұрағаннан кейін сәл қиналып қалдым. Патриоттық немесе патриоттық па? Қайсыны айтсақ болады? Патриоттық көп қой, сол есімізге түспей тұр ғой. Наурыз, Наурыз күн игі, күн игі жердің түгі. Шаттанып, сондай ғой, сөзін толық әнші емессіздер. Наурыз айы туғанда, той болушы еді бұл маңда, сақталушы еді сыбаға, сапарға кеткен ұлдарға. Наурыз айы туғанда. Домбырамен айтып беріңізші. Домбырамен дәл қазір дейсіз ба? Домбыраның дауысын жаңа беташарға дайындап қойып едім, сәл келмей тұр. Дегенмен айтып беріңізші. Баспардың жардың шетін құлай ма деп дегенде жақсы ән бар. О, айтып беріңізші осыны. Терме. Баспадым. Баспадым жардың шетін құлай ма деп, ішпедім арықтан сулай ма деп, қорқамын дос болуға жаманменен, тар жерде ер тоқымын сұрай ма деп. Қыздар бұлбұл, жігіт дүлдүл, өтіп барад өмір құрғыр ағау арман, дүние жалған қалау ләйлім, қалау ләйлім. Мына жақта жігіттер, қыздар бар екен, қазақша киініп алған жігіттер бар екен. О, ассалаумағалейкум. Сіз бір минут ұлыстың ұлы күнімен сізді шын жүректен құттықтаймын. Жалпы ұлттық ән тыңдайсыз ба? Ұлттық әндер көп тыңдамаймын. Көп тыңдамайсыз, иә? Неге? Жас болған кейін ба, жасша андай өлеңдер. Қандай ән тыңдайсыз? Кімнің әнін тыңдайсыз? Негізі өлеңді шілей көп тыңдамаймын, бірақ өзіме ұнаған әр әнші таңдамаймын да, былай ұнаған өлеңдерді ғана тыңдаймын. Жарайды, қайсысы ән ұнайды сізге? Қайрат Нұртастың, мысалы, жүрегіңнен бір орын бер жаңадан шыққанда. Айтып бересіз ба? Бір шумағын айтып беріңізші. Жүрегіңнен бір орын бер, бір орын бер бос болса. Одан кейін қандай? Ұмытып қалдым өзім. Жүрегіңнен бір орын бер, бір орын бер бос болса, Мекендейін сол орынды тағдыр бізді қосқанша. Өміріңнен бір орын бер, бір орын бер бұл өмір. Екеумізге құшақ жаяр күнді күтіп тосқанша. Киіз үйдің ішіне кіріп көрейік. Руханият ауылы дейді, осы ауылға кіріп көрейік. Осы ауылда керемет бір кеш өтіп жатқан сияқты. Ассалаумағалейкум. Баршаларыңызды ұлыстың ұлы күні әз наурыз мерекесімен шын жүректен құттықтаймыз. Сақталушы еді сыбаған, қатты ұлдарға наурыз тойы туғанда. Ағаларымыздан сұрап көрейік. Ассалаумағалейкум. Ұлыстың ұлы күні әз наурыз мерекесімен сіздерді шын жүректен құттықтаймыз. Жалпы мынау ұлттық әндер тыңдайсыздар ма өздеріңіз? Тыңдаймыз. Қандай ән тыңдадыңыздар? Әз наурыз. Әз наурыз. Айтып бере аласыздар ма бір шумағын? Білмейміз. Өлең сөзге жатқа білмейміз негізі. Жоқ, енді мысалы қандай ән тыңдайсыздар? Мейлі, жарайды. Ондай әндер ма? Халық әндер есте жоқ, бірақ шын айтқанда да. Халық ән. Жоқ, мейлі, қазақша кез келген қандай ән тыңдайсыздар? Досым айтады негізі. Айта алмаймыз негізі. Досыңыз қашып кетті ау деймін. Оны да айта алмайды. Не дейміз енді? Наурыз мейрамы құтты болсын, Құдай қаласа. Елімізге тыныштық, бақ береке алып келсін, Құдай қаласа. Сол барлық жұртқа жақсы табыс береке, отбасыларына табыс береке тілеймін. Үлкен іс-шара болайын деп жатқан сияқты. О, мына жақта бесік салу болып жатыр ау деймін, менің ойымша, иә? О, дайындық үстіндеміз. Бәрекелді. Мынау енді бұл қай ауыл? Сал серілер ауылы екен. Жалпы ұлттық әндер тыңдайсыздар ма өздеріңіз? Қайсысы әнді айтып бере аласыздар ұлттық әндерден? Қайың ағаш майысар жел тұрғандай ай, мен айын басқаның не қылайын ай, тал шыбықтай бұралып сен тұрғандай ай. Мұхтар Әуезов атындағы Оңтүстік Қазақстан мемлекеттік университетіне 75 жылдығына арналған керемет тәтті торт. Кім әзірледі бұны? Қай жақ әзірледі? Жастар орталығы. Кім? Жастар орталығы. Жастар орталығы. Жалпы бұған қанша қаржы кетті? Қаржысын біз айта алмаймыз нақты. Қаржысын білмейсіздер? Жарайды, ұлттық әндер білесіздер ма? Емес пе? Ұлттық әндер тыңдайсыздар ма? Иә, иә. Қандай ән білесіздер? Кез келген айтып беремін ғой. Кез келген? Айтып беріңізші, кез келген. Сіз бастап беріңіз, мен қоштап берейін. Жоқ, сіз бастаңызшы. Мен сіздің қандай ән айтатыныңызды білмеймін. Арыстың бойынан айтып берсеңіз. Арыстың бойынан. Арыстың бойынан. Өзіңмен арыстың бойында таныстым. Жайнаған гүлдей құрбым сен, жағада тұрдың мен сен. Жаз еді күлкіңде, қайдасың бұл күнде? Сені іздеп арманым, сыр бойын шарладым. Елестеттің көктемді гүл ашқан, көздеріңе ғашықпын нұр шашқан, алыстарға жетелеремін, сені ғана бақыт деп сенемін. Еркем, арманымдай алдағы, ақ шуақтай таңдағы, аялай бер арманым, аялай бер. Сандуғаштар жарлаған, көктемдерге бір барып, шақырады біздерді көк орай бер, шақырады біздерді көк орай бер. Әл наурыздан әл наурызда халқымыз, еліміз аман болып, ел басымыз аман, жүректерге иман, денелерге саулық, отбасыларға аманшылық. Осы оқымудың абыройы көтеріле берсін, жақсы шәкірттер тәрбиелей берейік. Ғылымда, еңбекте барлық жағынан сапалы болып, Қазақстан өңірінде ең жоғары іргелі оқу орны болып санала берсін. Келесі әл наурыздан әлуан дін амал төрт көзіміз көріп жетуге Алла нәсіп қылсын. Аумин, Алла әпкер. Ұлттық ән тыңдайсыз ба? Ұлттық ән тыңдаймын. Қайсы ән тыңдайсыз? Ұлттық ән тыңдаймын, қазақи өлеңдер ғой. Мейлі, қазақи ән. Наурыз туралы. Наурыз туралы айтып беріңізші, бір шумағын айтып беріңізші. Қайсы өлең айтып берсем болады екен? Ұлттық әндерден. Тоқтата тұршы. Тоқтата тұршы, ұлттық ән. Айта беріңіз, айта беріңіз. Нені айта салайын да лучше? Нені? Жасыл жайлау айта салайын, да? Айтты. Жасыл жайлау, төкті кілем, көк кілем, көк кілемде көп ойнаймын, төк кілем. Айдарыңнан сипап өткен самалды, қазағымның алақаны деп білем. Қайда жүрсің, атамекен, көкемде жатады екен, күннің өзі ұясына қимай оңай батады екен. Саржайлау. Саржайлау білесіз. Ай, бір куплетін айтып беріңіздерші. Бір куплет. Қайсысы? Ұмытып қалдым. Жазира. Жасыл жіппен. Жасыл жіппен. Дамбал тіккенде кетіп қалды. Өкінішке орай, бұл әннің сөзін мүлдем басқа жаққа аударып алған жігіттер екен. Жасыл кілем өрнек деген туған жерге дариға. Жер жетпеген саржайлауым. Кең өлкем, әлдилей берсін деп келем, аңсап келем сағынып, шөлдеп келем саржайлауым. Бір шумағын орындап беріңізші. Сізге міне осында отырған бірнеше тұрғын, яғни қошемет көрсетейін деп жатыр, сізге былайша айтқанда демеу беріп жатыр. Наурыз айы туғанда той болушы еді бұл маңда, той болушы еді. Сөзін білмейді екенмін. Көк желбіреген бар. Мен соны көп тыңдаймын. Айтып беріңізші бір рет. Бір шумақ. Көк тудың желбірегені жаныма қуат береді. Таласқа түссе жан мен ту, жан емес маған керегі. Көк тудың желбірегені. На-на-на-на. Көк тудың желбірегені жаныма қуат береді. Таласқа түссе жан мен ту, жан емес маған керегі. Көк тудың желбірегені. Ұлыстың ұлы күні әз наурыз мерекесін бүгін біз Қиял әлемі саябағында жалғастырып жатырық. Хош, сонымен бүгінгі жұлдызды рейтинг қалай болмақ? Осы саябақтан байқап көрейік. Жанды дауыста ма? Жанды дауыста. Наурыз, наурыз күнігі, күнігі жердің түнігі ма? В общем, сондай осы өлең білетін едік. Просто барлық наурызда осы өлең айтып жаттап алғанбыз осы жерін. Аты білмейміз ғой. Иә, құрметті достар, ұлыстың ұлы күні әз наурыз мерекесі. Мінекей жігіттер тұр екен. Ассалаумағалейкум. Көңіл күйіңіз қалай? Жалпы камерадан қашып жатыр енді, бәлкім қорқатын шығар, білмеймін. Дегенмен өте қызықты сәттер алдағы уақытта көп болмақ. Осында жігіттерден сұрап көрейік. Ассалаумағалейкум. Ассалаумағалейкум, бір минут. Жалпы ұлыстың ұлы күні әз наурыз мерекесімен сіздер шын жүректен құттықтаймын. Жалпы сізден сұрап көрейікші. Осы ұлттық әндерді білесіз бе өзіңіз? Ұлттық әндерді білемін. Қандай ән білесіз? Ән ана жігіт жақсы біледі. Жоқ, енді сіз білмейсіз бе мүлдем? Жоқ, тыңдамайсыз ба, иә? Жігіттер тұр. Достым, өлтіріп қоямын. Есіміңіз? Білмейсің ба не? Есіміңіз жалпы кім? Жасыл жайлау, төкті кілем, көк кілем, көк кілемде көп ойнаймын, көк кілем. Дәл қазір үлкен аттракцион, биік, өте жоғары десек те болады, жерден қашықтықтан 500 метрге шейін. Ассалаумағалейкум, құрметті достар. Мінекей ұлыстың ұлы күні әз наурыз мерекесі. Қазір дәл қазір көкке шығып жатырық. Жалпы ассалаумағалейкум. Ассалаумағалейкум. Уағалейкум ассалам. Атыңыз? Бағдәулет Жаманқұлов. О, Бағдәулет Жаманқұлов. Міндетті. Көңіл күйіңіз қалай? Өте керемет. Аспанда ма прям. Тек еркекпін мен деген өлеңді ғана жаттап жүремін. Еркекпін мен ғана ән білесіз? Жоқ, иә, мейлі білемін. Қалай, соны айтып беріңізші, мейлі, еркекпін мен деген әнді айтып беріңізші. Еркекпін мен, текті сөйлеп жұлқынатын еркекпін мен, бір ғасырда бір туатын еркекпін мен, жау ғасырын айтпайтұғын, айтқанынан қайтпайтұғын. Жел ғой, еркекпіз ғой. Тастан соққан біздің үй, зәулім алтын хан сарай, хан сарайда біреу бар, ол хан Жарай. Әкем жүрген еркекше, мен де жүрем дәл солай, еркек туар еркекпен, заң солай. Жалпы, одан басқа ұлттық әндер тыңдайсыз ба өзіңіз? Иә, неге тыңдамаймын, ұлттық әндерді тыңдаймын. Қандай ән тыңдайсыз? Мысалға, ұлттық әндердің ішінде Дударай деген өлең ұлттық ән. О, Дударайдым. Дударайды тыңдаймын. Айтып беріңізші. Жел ұрып тұрған ама беттен. Иә, айтып беріңізші. Мәриям Жагөр деген орыс қызы 16-17-ге келген кезі. Вообще кете береді осылай диапазонға қарай. Ауыл менен қала, көше менен дала, сені іздедім мен, сені ғана. Ей, ауыл менен қала, галактикада ма, тілеген іздемей табыла ма? Сен жоқсың, жоқсың, табылмадым сені. Сен жоқсың, жоқсың, іздемейсің мені. Сен жоқсың, жоқсың, бар болсаң қайдасың? Жалпы көңіл күйіңіз қалай? Жақсы, тамаша, өте керемет. Бұл аттракционға, яғни өзіңіз таба алдыңыз ба жалпы? Жоқ, таба алмай жатырмын ешқандай. Еш жақтан таба алмай. Таба алмай жатырмыз, қайда барарымды. Жалпы ұлттық ән тыңдайсыз ба өзіңіз? Тыңдаймын ұлттық ән. Қандай ән тыңдайсыз? Роза Рымбаеваның Наурыз атты. Наурыз әнін тыңдайсыз ба? Айтып бере аласыз ба? Бір шумағын айтып беріңізші бізге. Енді әйелдің дауысын сала береміз бе енді? Жоқ, енді өзіңіздің дауысыңызбен айтып берсеңізші. Наурыз, наурыз, күн игі, жердің бұл игі. Дәл жегіте береді солай. Ұлыстың ұлы күні әз наурыз мерекесімен шын жүректен құттықтаймын. Тауының күні. Аузын жеп. Жұмысқа қатты беріліп жатқан жігіт екен. Есіміңіз? Бекер Туған. Бекер Туған екен. Жалпы ұлттық ән тыңдайсыз ба? Иә. Қандай? Қайсысын ән тыңдайсыз ұлттық әннен? Аконның өлеңі ғой, Smack that деген ше. Smack that all on the floor, smack that till you get sore, smack that till you get sore, smack that, oh, smack that, oh, smack that. Құрметті достар, біз дәл қазір осы үлкен биіктігі жерден 500 метрге жоғарыға шығайын деп тұрық. Дәл қазір мына біздің бір жігіттер тұр екен, оны байқатпай артынан барып қалуымыз әбден мүмкін. Бізді олар байқап тұрған жоқ. Қазір көреміз. Біз дәл қазір осында байқап көрейікші. Жігіттермен бірге отырып қалайық. Қайырлы күн, жігіттер. Қайырлы күн, жігіттер. Жалпы есімдеріңіз? Абылай болады. Абылай? Ақылбек. Жалпы Абылай, сені яғни ұлыстың ұлы күні әз наурыз мерекесімен шын жүректен құттықтаймын. Рахмет сізге. Жалпы ұлттық әнін білесің ба өзің? Ұлттық ән болғанда сол Наурыз туралы, Роза Рымбаеваның ғана. Махаббат туралы. Ән бір шумағын айтып берші. Жүрегім сенген келді бақытты, бақытты. Екі ақ сөзден ғана тұра ма сонда? Жүрегім сен келгенде бақытты, бақытты ғана әннен тұрады. Өте керемет. Бүгінгі Жұлдыздар рейтинг жобасының нәтижесі бойынша жігіттер квартеті Тоқтар Серіков және де Кешу тобы Әлжаппар Әлқожа, Алтынай Жорабаева, сонымен қоса Ерке Есмахан, Ғазизхан Шекербековтер небәрі бір-бір ғана балдан жинаса, ал бүгінгі күнде екінші орында тұрған ол Қайрат Нұртас және де Қазақстан Республикасына еңбек сіңірген әртіс Ескендір Хасанғалиев ағамыз. Сонымен, бүгінгі Жұлдызды рейтинг жобасының жеңімпазы ол әрине Роза Қуанышқызы. Сізді шын жүректен құттықтаймыз.